Мемлекеттік кірістер департаменті Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заң жобасының түсіндіру жұмыстарын бастады. Жиында сала мамандары сауалдарға түсінікті ашық жауап берді. Атқарылып жатқан жаңашылдықтар қарызға белшесінен батып, табыс таппай жүргендерге қиындықтан шығудың жолын көрсету мақсатында ұйымдастырылуда. Президент бастамасымен қолға алынып жатқан өзгерістер қарапайым жұртшылыққа қаншалықты тиімді болмақ, толығырақ тілшінің материалында. Конференцияға 200-ден астам адам қатысты. Оның ішінде жеке тұлғалар, қаржылық кеңесшілер, әкімшілер және мүдделі мемлекеттік органдар мен банк өкілдері де бар. Кездесу барысында тиісті сала мамандары қазіргі уақытта парламент мәжілісінің қарауында жатқан заң жобасының негізгі ережелерін түсіндірді. Осы жеке азамат өзін банкрот деп жариялап, соған қатысты шешім қабылданғаннан кейін, ол бір жылдың ішінде оған тиісті қаржылық сауаттылық курстары өткізеді. Ол мемлекеттік кірістер комитеті сонымен қатар қаржылық бақылау агенттігі тарапынан бірлесіп шаралар өткізіледі. Яғни ол көп жағдайларда жеке азаматтар несиенің артындағы салдарын түсіне бермейді. Және осы одан бөлек те басқа да әртүрлі қаржылық пирамидаларға ұрынып жатады. Сондай жағдайлардың болмауы үшін осындай қаржылық сауаттылық курстарын өткізу жоспарлануда. Ұсынылып отырған жоба бойынша жеке тұлға дәрменсіз борышкер деп танылған жағдайда несие алу үшін 5 жылға және банкроттықтың қайталануына 7 жылға шектеу қойылады. Егер бұған дейін азаматтарға шетелге шығуға 3 жылға дейін меже қойса, жаңа заңда бұл талапты алып тастау көзделген. Банкроттық тағайындалғаннан кейін 3 жыл қатарынан тиісті уәкілетті орган азаматтың қаржылық жағдайына байланысты бақылау жүргізеді. Жалпы статистикаға сүйенсек, бүгінгі күні 1 300 000 адам 3 ай бойы мүлдем кредиттерін бойынша төлемдер жасамаған адамдар бар екен. Қаншама берешек кредиттік коллекторлық агенттерге тапсырылған, және де микроқаржы ұйымдарына өте көп адамдар қарыз. Борышкердің жағдайын ойлап отырып, кредитордардың да жағдайын ұмытпауымыз керек. Сот рәсімде мүлкі бар. Ол мүлікті рәсім барысында кредитор талап ете алмайды. Берешекке белшеден батқандар саны күннен күнге артуда. Тіпті тығырықтан шығар жол таппаған қаншама жан өзіне қол салып, өмірмен қоштасты. Сондай жағдайға ұшырағандардың бірі Жанар Үсенова. 3 адамның несиесін мойнын арқалаған тұлға қиындықтан шығарға амал іздеуде. Үйін кепілге қойылып, шоты бұғатталған азамат кімге барып шағымданарын білмей дал болған. 11 жылы ТО қыты ашып, 3 миллионнан кісі басына 3 адам кредит алғанбыз. Соны 15 жылға дейін төледік. 15 жылдан бастап банкрот болдық, содан төлеп біте алмадық. Бір адамымыз аяғасынан қайтыс болып кетті, бір адам пенсияға шығып кетті. Олардың төленбеген кредиттерін енді сол ТОО-ның управляющий деп, соны менен іздеп, 2015-ден бері соттан соны талап етіп жатыр. Енді осы жәнеден қабылданып жатқан заң күшіне еніп, осы сол кредиттеріміздің бәрін кешірілуін талап етемін. Және де осы заңның тезірек күшіне еніп, тезірек президент указ шығуын күтемін. Жеке тұлғалардың банкроттығы 3 түрлі рәсімді қарастырады. Біріншісі, азаматтар соттан тыс қарызды өтеу жоспарын бекіте алады. Бұл тәсіл тек банктер, микроқаржы ұйымдары және коллекторлық агенттіктер алдында борышы бар жандарға ұсынылады. Талап бойынша қарыз сомасы 4,9 миллион теңгеден аз болуы қажет. Борышкер сотқа жүгінбей-ақ ЕГОВ арқылы өтініш беріп, комиссия шешімін күтеді. Екінші рәсімді азаматтар сот арқылы 4,9 миллион теңгеден астам қарыздары бойынша және борыштың қалған түрлеріне қолдан алады. Сонымен қатар борышкердің мүлкі болған жағдайда ол сауда саттыққа өткізілуге жатады. Үшіншісі, тұрақты табыс болған жағдайда 5 жылға дейін бөліп төлеуге мүмкіндік беру. Төлем қабілеттілігін қалпына келтіру жоспары қаржы басқармасымен бірлесіп әзірленіп, сотта бекітіледі. Ол үшін екі тараптың келісімі қажет. Назира Дақ, Динас Тұрғазиева, Ерсайын Сәттібаев, Алтай Ақпарат.